Алматыда қараусыз қалған жерлер көркі келіскен қоғамдық алаңдарға айналып жатыр. Әсіресе қаланың шетіндегі шағын аудандарда балалар мен спорт алаңдары, теннис орталықтары бой көтеруде. Мегаполис басшысы Бақытжан Сағынтаев бірқатар нысанның құрылыс барысын тексерді. Толығырақ Наскен Еркін айтады. Алматының басты жолдарының бірі Төлеби көшесінің 8,5 шақырым болатын жерінде жөндеу жұмыстары қарқын алған. Мұнда тротуар жамылғысы жаңарып, арықтар ішінара ауыстырылуда. Ал ені тарлық еткен учаскелерде, яғни Байтұрсынов пен Әуезов көшелерінің аралығында трамвай рельстері алынып жатыр. Бүгінде Байтұрсыновтан Байзақов көшесіне дейінгі және Момышұлдан Яссауи көшесіне дейінгі учаскелерге асфальт төселген. Құрылысты тексерген қала әкімі Бақытжан Сағынтаев жөндеу жұмыстарының сапасын бақылауда және жолды белгіленген мерзімде ашуды тапсырды. До конца месяца. Айдың соңына дейін көлік жүретін бөлікті толық аяқтап, қолданысқа беруді жоспарлап отырмыз. Ал тротуарларды ретке келтіруді қазан айының ортасында бітіреміз. Яссауи мен Момышұлы көшесінің аралығы серуендеу аймағы болады. Бюджетке қатысу аясында қолға алынған жобада асфальттау жасалып, орындықтар мен жарық бағандарын қою қарастырылған. Бұрын бұл жермен жүру мүмкін емес еді. Автокөлік базарына келушілер машиналарын осында қойып, қабаттасып тұрып алатын. Осы жерде көлік жөндеумен айналысатын. Ал бұл Алтын Бесік шағын ауданындағы Әнет Баба көшесі. Тұрғындар бұл бос жатқан аумақ балалар асыр салып ойнайтын жалғыз жер деп салынуы керек болған көп қабатты жатақханаға наразы болған. Мәселеге дер кезінде назар аударған қала әкімі бұл түйткілге сол кезде нүкте қойған еді. Нәтижесінде халық сұрауы орындалып, мұнда қазір ойын мен футбол алаңы салынып жатыр. Бақытжан Әбдірұлы учаскеге келіп, жұмыстарды бір пысықтады. Құрылыс жуырда ғана басталды. Қарашада аяқтау жоспарланған. 6 бірлік техникамен 15 адам жұмыс істеп жатыр. Осы маңға жақын жерде балабақша тұрғызу да қарастырылған. Трудовая көшесінің бойындағы қараусыз қалған алаңнан 800-дей жүк көлігімен тұрмыстық қалдық шығарылған. Қазір қаламызда бюджетке қатысу бағдарламасы аясында балалар мен спорт алаңдары көптеп салынып жатыр. Соның бірі Томирис ықшамаудандарда бой көтерген. Мұнда қазір құрылыс жұмыстары аяқталып қалған. Қазір осы жер туралы осындағы тұрғындардың пікірін білсек, саламатсыз ба? Бұрын бұл жер қандай еді? Қазір енді жасалған дүние ойларыңыздан шығып жатыр ма? Сәлеметсіз бе? Я, бұрын бұл жерде ешқандай бұндай жағдайлар жасалмаған еді балаларға. Қазір өте жақсы, керемет, балалар үшін өте жақсы. Үлкен рахметімізді айтамыз. Бос қараусыз қалған орындар осылайша ел игілігіне жарап жатыр. Дәл осы сияқты аумақтар шаңырақ 2 шағын ауданында да жасалған. Жалпы халықтың қатысуымен ауданда 27 жергілікті спорт және ойын алаңы құрылмақ. Қамыстар толып тұрған бұл жерде. Енді осы бір айдан ба, екі айдан ашты. Міне, площадка ашылып, балаларымыз жақсы ойнап жатыр. Осы бір айдың көлемінде осындай керемет қып балаларға арналған алаң салып берді. Рахмет көп-көп. Күнде кешкісін, міне екі балам бар. Міндетті түрде осылай ойнаймыз осы жерге келіп. Және балалардың уақыты өте керемет өтетін болды осы жерде. Бұдан бөлек қала әкімі Нұркен шағын ауданындағы 18 үйдің жаңартылған қасбетін қарап шықты. Тұрғын үйдің ауласы да ретке келтіріледі. Қазір жағдайымыз жақсы. Бұрынғы ескі үйлерге ұқсап жаман монтаж болған. Қазіргі монтаж сондай жақсы. Әр уақытта осындай сала берсе екен, осындай көмектесе берсе екен әкімат. Қазіргі енді ескі площадка салымыз деп отыр. Дәл осы шағын ауданда бұқаралық спортпен шұғылдануға жағдай жасау мақсатында бюджет қаражаты есебінен 14 кортқа арналған теннис орталығы салынуда. Онда 4 жабық және 10 ашық алаң болады. Сонымен қатар жеке инвестиция есебінен 12 үстелдік теннис орталығы бой көтеріп жатыр. Спорт нысандары жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Үлкен залда 27 үстел орналасады. Турнирлерде 12 кәсіби үстел құруға болады. 450 адамға арналған трибуналар жасалады. Сондай ақ әкім Момышұлы көшесінен Алатау көшесіне дейінгі жаңа метро стансаларының құрылысы мен Абай даңғылын үңгілеу барысын тексерді. Бұдан бөлек Бақытжан Әбдірұлы жұқпалы аурулар ұлттық ғылыми орталығының құрылысын көрді. Елбасы тапсырмасымен салынып жатқан жаңа медициналық мекеме 350 төсек орынға арналған. На данный момент ведется строительство. Қазір ғимараттың темір бетонды бөлігін құю жұмыстары жүріп жатыр. Маусымда басталған жұмысты алдағы жылдың тамызында аяқтау жоспарланған. Нысан 4 қабатты, жалпы аумағы 69 мың шаршы метр болады. Саялы мен Томирис шағын ауданында 1800 және 1500 орындық мектеп салынып жатыр. Жаңа білім беру нысандары жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Бақытжан Сағынтаев жұмыс сапары кезінде Алатау шығармашылық хабының 2-ші қабатындағы IT зертхананың ашылуға дайындығын қарап шықты. Бұл IT индустрия инфрақұрылымын дамыту үшін құрылған ауқымды орталықтың біріне айналады. Наскен Еркін, Жасұлан Өмірзақов, Ялкунжан Ашымжанов, Алматы телеарнасы.